Ахметқызы, сізді туған күніңізбен және Қазақстан Республикасының Тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Аяулы да қымбатты Асылжан Бибігүл Ахметқызы, осы қуанышты күні сіздің шаңырағыңызға береке, отбасыңызға ырыс, амандық, деніңізге саулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Ивановцовке, главный, главный генерал. Қадірлі біздің қорғаушыларымыз, баршаларыңызды бүгінгі біздің Тәуелсіз күнімен құттықтай отырып, баршаңызға зор денсаулық тілеймін. Бізді қорғайтын жігіттеріміз аман болсын, елімізде тыныштық болсын, мерекеден мерекеге жете берейік, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, еліміз аман болсын. Осы тыныштықтың арқасында қашан да болса осындай қуанышты кездесулер бола берсін.